Ерекше балаларға ерекше күтім қажет. Ақтауда мүмкіндігі шектеулі балаларды бағып, тәрбиелеп отырған ата-аналарға қолдау көрсетілді. Оларға Алматы, Астана қаласынан келген арнайы дәрігерлер тренинг өткізді. Жиында мамандар ерекше балаларды емдеу мен оңалтудың заманауи әдістерімен арнайы жаттығуларды да көрсетті. Шараға 30-ға жуық ата-ана қатысты. Олар ақ халаттыларға пікірлері мен ұсыныстарын айтып, сұрақтарын да қойды. Көбіне ата-аналар мынандай шағым айтады. Менің балам атына реакциясы жоқ, коммуникацияға түспейді, басқа баламен қосылып ойнамайды, нұсқаулықты айтса орындамайды, дәретін сезбейді, мінез құлқында бұзылыстар бар. Міне осы кезде баланың ең алдымен сөйлеуін емес, түсінігін қалыптастырып алуымыз керек. Бізге ең бастысы керегі аналар бізде сауатты болса және мамандар дұрыс бағытта жұмыс атқарса, әрбір кез келген баланы өзінің қатарластарына қосаламыз деген негізгі мақсатымыз, міндетіміз осындай.